Мұрыннан қан кетуді тоқтату. Инструкцияға сай қолын жуды. Баланы тынышталдырды. Баланы отырғызып, басын алға қарай иді. Бұл позиция қанның тыныс жолдарына асқазан кетуге жол бермейді. Мұрын қанатын мұрын пердесіне қарай басты. 10 минут ұстап тұрды. Көкірегіне суық суға батырылған сүлгі қойды. Көйлегінің жағасын шешіп, баланы бір қалыпты және терең дем алуын қадағалады. Терең дем алуы басынан веналық қанның жақсы ағып кетуіне жол жасайды. Шүйдеге және мұрын алдына суық компресс қойды. Мұрын кіре берісіне 3%-лық сутегі асқын тотығы ерітіндісімен малынған дәкені турундай етіп қойды. Мұрыннан қан кету тоқтағаннан кейін баланың бетін жылы суға малынған мақта тампонмен сүртті. Баланы жатқызды. Баланың сіңгірмеуін және мұрын шұқымауын қадағалады. Анасы, балаңыз мұрнын шұқымасын.